Қазақтың құт мекені саналатын Қорғалжын ауданы тұрғындарының саны 7000-нан асады. Биыл 10-нан астам көшеге орташа жол жөндеу жұмыстарын жүргізді. Аймақта жолдарды жөндеу мәселесімен қатар ауыл шаруашылығы саласы да қарқынды дамыған. Биыл өндірілген өнім көлемі 12,9 миллиард теңге, 8000 тоннаға жуық сүт өндіріліп, 100 тоннадан астам ет сатылды. Мал басы да артып келеді. Астана агропродукт серіктестігі 2010 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Кәсіпорын толығымен неміс технологиясымен жабдықталған. Бакара жоғары сапалы бренді ет және шұжық өнімдерін шығарады. Кәсіпорын 2014 жылдан бастап Ресей нарығында жемісті жұмыс істеп келеді. Халал сертификатына ие болған серіктестік елімізде алғашқылардың бірі болып Иранға ет өнімдерін экспорттады. Средний біз күніне 150 бастайтын болсақ 4,5-5 мың бас. Айына. Өңірде денсаулық сақтау саласына ерекше көңіл бөлініп келеді. Жаңа ауруханалар салынып, заманауи жабдықтарымен жарықтандырылуда. Десе де, Қорғалжын аудандық орталық ауруханасына медициналық құрал жабдықтардың 80%-тен астамы әбден тозған. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау мекемесінде стоматолог, онколог және акушер-гинеколог сынды дәрігер тапшылығы туындап отыр. Сонымен қатар, жедел жәрдем көлігіне де мұқтаж. Келер жылы ауруханаға 370 миллион теңгеге жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Ремонт сегенде, ертен операционный жаңадан стол қоямыз, сосын лапароскопический стойка, УЗИ аппарат қоя саламыз. Биыл 7000 келді. Қорғалжын ауданының спортшылары көптен күткен дене шынықтыру, сауықтыру кешені бой көтеруде. Жоба құны 921,8 миллион теңге. Бастапқы жұмысқа республикалық бюджеттен 400 миллион теңге бөлінді. На эти средства мы построили. Берілген қаражатты біз толығымен игердік. Оған А және Б блоктарын салдық. Келер жылы республикалық бюджеттен қосымша 427 миллион теңге бөлінді. Берді келес жылдың аяғына дейін бітіреміз. Қазір биылғы жылдыққа металл конструкциясы, сендвич панельдерін жауап боламыз. Келес жылы бүкіл қалған инженер сетпен отделка жұмыстары толықтай бітіріп жатырмыз. Жұмыс сапары соңында облыс әкімі Марат Ахметжанов аудан тұрғындарымен кездесіп, онда өзекті мәселелер көтерілді. Аймақ басшысы жауапты сала мамандарына бірқатар тапсырма жүктеді. Біз бүгін Қорғалжынның состояниесі, өзіңіз айттыңыз, жаңа ақмола бойынша ең төмен. Ол бірінші себептің ойын, мен бірінші ойын, ол келімсек жаңағы келген әкімдерге. Өйткені келеді де мұнда тұрмайды. Семьясы Астанада, бала шағасы Астанада, конечно, оған баласы осы мында больницада емделмегеннен кейін, баласы мында садикқа бармағаннан кейін, мектепте оқымағаннан кейін оған бәрібір Қорғалжын не ойлаған. Берік Амантайұлы, ертең семьяңызды көшіріңіз осында. Осы жерде тұратын болыңыз. Не болмаса арыз жазып барыңыз. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.